сәуір айының 24-ті 2023 жыл үндеу. Біз Жаңаөзен қаласының бір топ жұмыссыз тұрғындары сәуір айының 2-ші жұлдызынан бері әкімшілік ғимаратының алдында жұмыс талап етіп тұрмыз. Жергілікті әкімдік тарапынан ешқандай әрекет көріп тұрғанымыз жоқ. Егер жұмыссыздық мәселемізді тез арада шешіп бермесе, аштық жариялайтынымызды қаперіңізге береміз. Осы үндеуімізді Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа, облыс әкімі Нұрлан Ноғаевқа, қала әкімі Айбек Қосуақовқа жолдаймыз. Жоғарыда айтылған осы мәселені жақын арада шешіп беруіңізді талап етеміз. Талап етеміз бе? Талап етеміз!